шұғыл жаңалық. Қытай әскерін соғысқа дайындап жатыр. Қытай төрағасы Си Цзиньпин парламенттегі отырыста өз әскерін соғысқа дайындауға тапсырма берді. Ол парламентте сөйлеген сөзінде армия генералдарының соғыста батыл болу керектігін айтты. Ал ақштың Foreign Affairs газеті Қытай басшысының Тайваньды басып алыс келетін хабарлады. Қытай парламенті мен оның жоғары саяси консультативті органының кезекті отырысында Си Цзиньпин соғысқа дайындалу керектігін 4 рет сөйлеген сөзінде атап өтті. Осыған байланысты Қытай үкіметі мемлекеттік қорғаныс бюджеттің 1.7%-ға көбейетінін хабарлады. Сөйтіп, соңғы 10 жылдықта бюджет алғаш рет 2 есе көбейетін болады. Сонымен бірге үкімет астықтың шетелдік импортын азайту жоспарланып отырғанын мәлімдеді. Бұдан басқа Қытайдың соңғы айларда соғысқа дайындық жөнінде жаңа заңдар қабылдап жатқаны да белгілі болды. Парламент отырысында Қытай төрағасы Си Цзиньпин жер жүзінде тепе-теңдікті сақтау үшін Ресеймен бірге әскери сенімділікті тереңдету жоспары бар екенін де хабардар етті. Ол Қытай Халық Республикасының стратегиялық коммуникация мен координацияны күшейту мақсатында елдің әскери қызметкерлерінің ресейлік әріптестерімен бірге жұмыс істейтінін атап өтті. Құрметті көрермен, бұл орайда орыс көріпкелінің айтқан болжамдары дәл келіп жатқан сияқты. Сіз не дейсіз? Назарларыңызға сол көріпкелдің болжамдарын қайта ұсынамын. 2023 жыл. Қазақстанда не болады? Көріпкел болжамы. 2023 жыл Қазақстан халқы үшін маңызды жыл болуы мүмкін. Себебі қазақтар аузымен от шашатын алып жыланмен айқасқа түседі дейді ресейлік атақты экстрасенс Наталья Разумовская. Қаржылық қиындықтар болатынын көріп тұрмын. Ақша жағынан ауыртпашылықтар күтіп тұр. Сол себепті қазақстандықтарды ертеңгі күннің қазір ойлап, үнемшіл болуға кеңес беремін. Артық шығындар жасамауға тырысыңыздар дейді көріпкел. Екі түрлі қауіп бар. Қазақстанның жанында жылан жатыр. Аяғының астында. Шөп арасында көрінбейтін жылан. Байқамай басып кетсең, шағып алатын жылан. Сосын түлкі көріп тұрмын. Ол бір адам, немесе бір топ адам. Түлкі не бір жақсы сөз айтқанымен, өз өте жаман істер жасайды. Ал жылан сөйлемейді. Тып-тыныш, тығылып жатыр. Шағып алудың сәтін күтіп жатыр. Оның уы өлімге әкелуі мүмкін. Түлкінің қақпаны да өлімге әкеле салады. Сондықтан Қазақстанның президентіне өте сақ болу керек дейді балгер. Қазақ президенті данышпан адам. Кіммен болсын келісімге келе алады. Ешқандай дөрекілікке бармайды екен. Келісу оңай болмайды. Тіпті келісе алмаған кездерде болады. Қазақстанға тегі жылан емес, түлкі қауіпті. Түлкінің сөзі басқа, істейтін тірлігі басқа. Оңдырмай алдап соғуы мүмкін. Оның соңы адамдар үшін ажалмен аяқталады. Қазақстанның президентін мен танымаймын. Қазақстанның саясатын да білмеймін. Бірақ картамда президент аю сияқты көрінеді. Күндіз-түні бас алмай жұмыс істейтін адам сияқты. Біреулер бермей отырған ақша үшін күресіп жүр. Өзі бір үлкен, ауыр шешім қабылдайтын адам екен. Өз еліне жаны ашитын адам. 2023 жылы оны орнынан ығыстыруға тырысатындар, сатып кететіндер де болады. Бірақ ол өз орнында қалады. Ол ешқашан соғысқа араластырмайды. Сосын кеме көріп тұрмын. Біреу елден, немесе әбден үйренген жерінен бір жолата кетіп қалатын сияқты. 2023 жылдың соңына қарай шынайы тәртіп пен әділдік орнай бастайды бұл елде дейді белгілі көріпкел Наталья Разумовская. Құрметті көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? Жыландар дегендер кімдер? Ал түлкі деген кім болуы мүмкін? Пікірлеріңізді күтемін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келе жатқан жаңалық құт береке, молшылық, аманшылық әкелсін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.